Астанада аса көрнекті ақын мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Несіпбек Айтұлының құрметіне өзі тұрған үйге ескерткіш тақта орнатылды. Салтанатты шараға қала билігі өкілдері, зиялы қауым мен ақынның оқырмандары және жақындары қатысты. Қаламгер былтыр өмірден өтті. Қазақ әдебиетіне мол мұра қалдырды. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері жарты ғасырлық еңбек жолында эпикалық поэмалар жазып, Әлішер Науаи сынды әлем классиктерін қазақ тіліне аударған. Елге кеңінен танымал Дариға Дәурен, Арман әндерінің авторы. Өмірден өткен ақын жазушыларды еске алып, болмаса шығармашылықтарын насихаттау екінші өмірі басталды деп жатқан тұста ең бірінші осы ескерткіш тақталар қоюдан бастап жатамыз. Несіпбек Айтұлының мерейтойларында үлкен-үлкен жер-жерде жоғары оқу орындарында зерттеу университеттерінде ғылыми конференциялар өтіп, ғалымдар, әдебиетшілер талдау керек деп ойлаймын. Сол кезде сондықтан бүгінгі іс-шара сол Несіпбек Айтұлының шығармашылық ғұмырының басы.